Ассалаумағалейкум, қадірлі көпшілік. Әдеттегідей сәрсенбінің сәтінде бағдарламасын бастағалы отырмыз. Сәрсенбінің сәтінде бағдарламасын тақырыптарын өздеріңіз білесіздер. Жастарға, үлкен кәриялардың, ақсақалдардың, мына өмір елегінен өткен көптеген адамдардың басынан өткен тәжірибелерін және көрген білгендерін айта отырып, жастардың бойына отаншылдық сезімдерді ұялату мақсатында ашылған бағдарлама. Сондықтан да бұл бағдарламаның тақырыбы болса да білесіздер, тәрбиенің түр-түрі, діни тәрбие, мәдениет барлығы қамтылады. Сондықтан да біз оны бүгінгі тақырыпта осыған қатысты, әсіресе соңғы кездері біздің еліміз бойынша сананы жаңғырту деген тақырыпта президентіміз бастап берген болатын, сол тақырыпта қазір жер жерде үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Сондықтан да мына біздің облысымыз, қаламыз бойынша 6 тақырыпқа бөліп отырып, осы бағытта жұмыстар жүргізіп жатыр. Атап айтқанда, латын әрпіне көшу, туған жер жобасы, қазақ тілінде 100 жаңа оқулық, қазақстандық мәдениет жаһандық әлемде, Қазақстанның киелі жерлері және 100 жаңа тұлға деген табақтарда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл әрине облыстық әкімшілікте бекітілген, арнайы жоспарланған, бір-екі ай болды оның бекітілгеніне. Сондықтан біздің облысымыз бойынша, жалпы республика бойынша осы тақырыптарда жүзеге асыру мақсатында біз жастарға да, қазіргі замандастарға да құлақ қағыс етіп отырмыз. Өткен бағдарламада да осы тақырыпта жөнде біраз айтқанбыз. Біздің негізгі тақырыбымыз әрине тіл мәселесі. Тіл деген керемет нәрсе. Адам баласы сөйлей алмайтын жағдай болатын болса, онда тіршілік қалай болар еді? Сондықтан да адам баласына Алла Тағаланың берген бір кереметі осы тіл. Тіл арқылы бір-бірімізді түсінеміз, ойымызды айтамыз, ойлаған ойды жүзеге асырып жатамыз. Сондықтан да тілдің кереметтігі, тілдің құдіреттілігін еш уақытта еш нәрсемен өлшеуге болмайды. Керек болса, міне сондай нелердің бірі қаз дауысы Қазыбек бабамыз, кеше өткен Төле би бабамыз, Әйтеке би осы тілдің құдіретімен, сөз тапқырлығымен, әділдіктерімен бүкіл әлемге белгілі болған. Сондықтан да бүгінгі жас ұрпақтарымыз өздеріміз сол үш ұлы тұлғаға қарап көптеген қызметтер атқарып келе жатырмыз. Соның бір ретінде қазір республика бойынша өте бір тақырып, мына соның орта биіміз, былайша айтқанда орталық би болып саналатын қаз дауысы Қазыбек бабамыз туралы көптеген жұмыстар жүріп жатыр. Әрине ол бірден жүзеге асқан жоқ. Алғашқы бастаушылары сол қаз дауысы Қазыбектің биыл 350 жылға толып отқанын есептей отырып, соған қарсы іс шаралар жүргізіп, жұмыстар жүргізіп жүзеге асты. Сондықтан да біздің бүгінгі бағдарламамыз тілдің құдіреттілігін бүкіл халыққа түсіндірген, тілдің әдемілігін, шешендігін жеткізіп айта білген қаз дауыс Қазыбектей бабамыздың істеген істері, бүкіл халықтың басын қосудағы әрекеттері өте керемет болған. Міне небір одан кейінде небір тұлғалар шығып жатыр. Осы тұлғалардың көбісі мұндай ұзақ өмір сүре алмайды. Кейбір патшаларымыз, әкімдеріміз, билердің көбісі уақытында, заманда, батырларымыз заманда қызмет жасайды, ғасырдан ғасырға өтіп бүкіл ұрпақтарға жетіп деген бір керемет нәрсе. Сондай заманнан заманға өткен, ұрпақтардан ұрпаққа жеткізілген айтқан сөздері ауызша тарап бүгінге дейін мүлтіксіз қазіргі жастарымызға дейін жол көрсетіп отырған кемеңгер данышпан бабаларымыздың бірі қаз дауысы Қазыбек бабамыз. Ал енді тіл жөнінде бұл кісіден озып кететін адам жоқ. Сондықтан да тілдің құдіреттілігі, қасиеттілігінің арқасында 350 жыл бойы біз ол кісінің айтқан сөздерін жаттап алып, баладан балаға, анадан анаға жеткізіп, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп келе жатырмыз. Осы мәселені есепке ала отырып, қадірлі де данагөй бабамыздың 350 жылға толғанын дайындығы осы жыл басынан басталды. Жыл басынан бастап дайындық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Соған байланысты мынау іс-шаралар түзілген. Іс-шараларда көптеген нәрселер қамтылған мысалы. Оған әрине бүкіл Қазақстанның белгілі азаматтары, мына мемлекетті
қызметті істеп атқан жігіттеріміз, қыздарымыз, сонымен бірге жер-жердегі әкімшілікті істеп атқан адамдар, мынау қарияларымыз соның қабатында жүреді. Осы қарияларды да құрметтей отырып, со бабаның құдіреттілігін жастарға түсіндіру мақсатында үлкен-үлкен жиындар өтіп жатыр. Ғылыми конференциялар өтті, және тойға әзірлік жөнінде көптеген шаралардың қабатында бидің екі томдық кітабы шықты. Қазір Қаз Дауысты Қазыбек бидің екі томдық кітабы шығып, бұл кітаптың ішінде көптеген биге қатысты бидің сөздері, ғалымдардың зерттеулері осы кітапқа еніп отыр. Одан кейін арнайы Қарқаралы деген журнал шығып, осы журнал кітапта да көптеген мәліметтер беріліп отыр. Қасым журналы да бір нөмірін осы неге арнаған, осы тақырыпқа арнаған. Қазыбек би, Қаз Дауысты Қазыбек би деп жеке-жеке кітаптар аталып шығып жатыр. Ол кітаптар көркемде әдемі жақсы парақтарға жазылған ұрпақтан ұрпаққа жететін. Былайша айтқанда бабамыздың ісін ары қарай жеткілдіру үшін, соны алып бару үшін көптеген жастарға үлгі болатын кітаптар шыққан. Әрине бұған біздің көптеген ғалымдарымыз, жазушыларымыз, тілшілеріміз өз еңбектерін қосып, өз пікірлерін айтып отырған. Осыларын бәрін топтастырған кітаптарда көптеген мәліметтер алуға болады. Сондықтан да Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев былай дейді. Дәуірлердің үш кемеңгері деп танылған Әлібекұлы Төлебидің, Келдібекұлы Қазыбек бидің, Байбекұлы Әйтеке бидің орны бөлек. Барша қазақ баласы аттарын ардақтап, айтқандарын жаттаған осы үш бабамыздың ел алдындағы еңбегіне, халық қамын жеген қасиетті ісіне сөз жеткізіп баға беру мүмкін емес дейді, қиын ақ дейді. Деп мұны біздің қазіргі президентімізден бастаған осы пікірлер көптеген біздің жазушы ақындарымыз, мынау әншілеріміз, бишілеріміз осы бағытта көптеген істер алып бара жатыр. Міне соның бір айғағы жақында мынау Қаз Дауысты Қазыбек бабамызға арнап мынадай бағдарлама жасалған. Әрине бұған үкімет басшылары, белгілі адамдар қатысты. Атап айтсақ бағдарламада мынадай нәрселер көрсетілген. Бірінші ескерткіш белгінің ашылуы Егіндібұлақ ауылы. Қазыбек би бабаның ескерткішіне гүл шоқтарын қойып Құран бағыштау, балалар спорт алаңының ашылуы, Қазыбек би Келдібекұлының 350 жылдығына арналған салтанатты жиын өткізу, театрландырылған қойылым, Қаз Дауысты Қазыбек би жолымен бабаларға тағзым, халықаралық авто керуен сапарының басталуы. Осы жерде айта кетуіміз керек, біз барған кезде сол керуенге қатысатын жігіттердің бір-бір табысын таныстырып, оларға жол сапар тілеген болатын көпшілік. Бүгінгі міне Түркістан қаласына кешке жақын ол кісілер келеді деп әкімшілік күтіп отыр бүгінгі күндері. Сөйтіп ол кісілер күтіп алып, жақсылап шығарып салу керек. Ол кісілердің жолы үлкен көп жерді аралайды. Қазақстан біраз жерлерін және Өзбекстан, Тәжікстанның жерлеріне барып қайтатын небелер керуен жолдары бар. Әрине сондағы мақсат осы бабаның атын ұлықтау, қызметтерін істеген істерін бүкіл халыққа, келешек ұрпаққа түсіндіру жайы болмақ. Қазақстан өнер жұлдыздарының мерекелік концерті болды сол күні. Олар енді әрі білесіздер, бүкіл елімізде үлкен еңбек істеп жатқан өнер қайраткерлері. Қаз Дауысты Қазыбек бабаға арнаған ас, киіз үйлер ауылы деген бар. Осы киіз үйлерден 170 үй тігілді үйлер. Аудандар мен қалалардың өнер ұжымдарының концерті болды. Әрбір үйде, әр ауданнан келген ұжымдар өз алдына концертін берді, және ас беріп жатты. Келушілерді күтті. Күрес аламан бәйге той алаңында өтті. Кешкі ас, кешкілік шоу бағдарламасы киіз үйлер ауылында болды. Қысқасы осы сапарды Қазыбек биге ұйымдастырылған керемет осындай жағдайларды айта берсе таусылмайды, және ол ұзақ әңгіме. Сондықтан да әркім өз ойы, өз пікірі болады. Сондықтан біз соған қатысқан біздің қаламыздың белгілі ардагерлерінің бірі
мына өтеп берген қария отыр қасымызда, бастан аяқ соған қатысты және сол жастарға жүрген жерінде өз пікірлерін айтып отырды, барған келгенде де. Сондықтан сол пікірлерді, өзінің сезгендерін айту үшін біз әдейі сәрсенбінің сәтінде бағдарламасына шақырып отырмыз. Бүгінгі сәрсенбінің қонағы өтеп берген қария. Өдеке, біраз нәрсені бізден көрсіз, жақсы білесіз. Сондықтан да мына сізге жол берсек, үлкенсіз бізден, әрі көпті көргенсіз, осыған сүйене отырып, бабаның қасиеті, бабаның жүрген тұрған жері, ауылдан шыққан жағдайлар, көрген білгендердің бәрін өз ойларыңызбен айтып, көпшілікке жеткізет деп сенеміз. Өдеке, сөз сізде. Рахмет сөз бергендеріңізге. Енді бізде осы Түркістаннан біраз ақсақалдар алқасынан, соғыс және тыл ардагерлерінің кеңесінен біраз кісілер шықтық. Көлік, машине, жол көлік, автобуспен бардық. Осы жерде бізге автобус бөліп, қаржы бөліп, шығарып салған мынау қаламыздың әкімі Әліпбек Шәріпбекұлына алғысымызды айтамыз, алғысымыз шексіз, рахмет дейміз. 17-ші август күні осы жерден шығып кетіп, 18-іне барып, қонып, Қарағандыдан өтіп, Қарқаралыға барып, біздерді күтіп алды. Демалыс үйіне жатқызды. Рахмет оларға да. Бізде түркістандықтар деп бір жігіттерді бөлген екен, солар жүгіріп, барлық жағын біздің жағдайымыз істеп жүрді. Рахмет оларға да. Ал енді біздің киелі Түркістан менен орталық Қазақстан, әсіресе Қарқаралы арасында осыдан бір 10-12 жыл бұрын достық көпірі жалғасқан болатын. Ол көпірдің ашылу себебі біздің Түркістандағы Ұлы Отан соғысының батыры Есетов Расул ағаның құрметіне туған жері, ата-бабасының туған жері, шыққан жері деп сол кісінің өтінішімен қала халқы өтінішін құрметтеп бір сол кездегі әкімшілік бір үлкен автобус бөліп, азық-ауқат беріп, сол жақта ас бересіздер деп, мал беріп, сол жақта құрбандық шаласыздар деп, осы жақтан қасына гайдың адамдарын қосып, милицияның адамын қосып, мынау доктор беріп, врач беріп, сөйтіп барып келген. Ол жақта да Қарқаралыда өте құрметпен күтіп алған ол кезде де. Сол кезде Нихан деген сол Қарқаралының әкімі Азамат Нихан деген жігіт көп қызмет істеп, қарсы алып, барлық іс-шараларды сол жақта ұйымдастырған. Сол көпірдің жалғасы биыл үзілген жоқ, жалғасын тауып келе жатыр. Осы жақында ғана 17 август күні осы қаладан шығып, сол Қарағанды облысындағы әкімшілігін, Қарқаралының әкімшілігінің шақыруымен біз сол жаққа бардық. Енді барғандағы мақсат осы Қазақстан бойынша тойланып атқан қаз дауысы Қазыбектің 350 жылдық мерекесі құрметіне. Қазақтағы үш тірек қазақ мемлекетін құрудағы үлкен қызмет істеген, зор қызмет істеген билеріміз Төле би, қаз дауысы Қазыбек, Әйтеке билердің еңбектері орасан зор. Сол кісілердің ішінде қаз дауысы Қазыбек те осы Қарағанды облысының азамат екен. Ол кісі ілгеріде қалмақ жауырышылығы кезінде Сарыарқадан ығысып, Сарыарқаның қазақтары осы Сыр бойына қоныстанған екен. Сол кезде қаз дауысы Қазыбек Сыр бойында туылған екен. Мынау Евразия университетінің профессоры, доктор науқ Жамбыл Омарбекұлы Артықбаев деген мырзаның, ғалымның данный жазбалары, тарихи жазбаларында қаз дауысы Қазыбекті осы Сыр өңірінің төменгі ағысы бойында Түркістан төңірегі асты, Мейрамарық деген жерде туылған дейді. Енді кейін
Сыр өңірінің төменгі ағысына біздің Түркістан да кіреді. Мынау қанды өзіміз бар, Балтакөліміз бар, Жаңақорған шектесіп жатыр. Енді сол кісінің туған жері осы Түркістан төңірегі деп есептесек. Енді қайтыс болғанда да сол кісі бала шағаларына өсиет еткен болу керек. Қайтыс боларда баласы Бекболатқа әсті айтқан ау, кіндік таңған жер Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесесіне апарып қой деген құсайды. Енді бұл жоба ғой, әсті сондай өсиет еткен болу керек. Сол кісі қайтыс болған екен 90, қыстың 90-ында. Енді ол кезде жол қиын, алып келу қиын, сол кісіні көңге орап, кесенеде өзінің есінде сүреде ұстап, жол ашылғаннан кейін осы кесенеге әкеп қойған екен. Кесенің ішінде жатыр ол кісі, құлпытасы бар, сырты араб әріптерімен өрнектелген, келген адамдар тілауат оқып, Құран оқып сөйтіп тұрады. Ал енді Қарқаралыға барғанда бірінші біздерді Егінді бұлақ қалып барды. Сол кісінің тұрған жері, сол кісінің қызмет істеген жері, төрт қанға кеңесші болған сол жерде отырып ол кісі. Сол кісінің ескерткішіне бардық. Ескерткішінде үлкен жерден келген кісілер бәрі сөз сөйлеп, Құран оқып, имамы тілауат оқып сөйірді, ол кісіге тағзым еттік. Атап айтқанда кімдер қатысты соны, мемлекет басшылары, үлкен адамдар? Атап айтқанда сол мынау мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова Рауан қызы, мынау меценат Амангелді Ермегияев, сенаторларымыз Қуаныш Сұлтанов, үлкен Асанәлі Әшімов, біраз депутаттар, парламенттің депутаттары, сол жергілікті жердегі оқымыстылар, Алматыдан, Астанадан келген оқымыстылар сөйлеп, сол кісілерге, сол кісілердің сөздерін тыңладық. Әсіресе сонда, әсіресе құрметпен аталып отырған белгілі азаматымыз Ұшқыш. Белгілі азаматымыз бірінші Қазақтан шыққан космонавт, ғарышкер, бірінші рет Совет одағында теңізге самолет тұқон қызған Тоқтар Әубәкіріп сөйледі ол кісі. Ол кісі бір Қаздауыз Қазыбектің бүйісін істеткен екен бір неге. Соны тартып өтті Қазыбектің Қарқарыдағы музейіне. Сол кісінің ұшқан самолетінің дәл өзін сол жерге ескерткіш ретінде қойыпты. Үлкен истребитель. Бұл Совет одағында ешкім қонамаған теңізге. Сол кезде американцтар қонған өздерінің крейсерлері бар, авианос деген үлкен кемелері бар. Ал Совет енді істеп не қылып атқан? Енді ұлтты айтуға болмайды. Орыс жаңа ұшқыштар қонамағанда біздің Тоқтар Әубәкіріп бірінші рет қонып, аман есен көрсетіп өзінің ерлігін, білімділігін, біліктілігін көрсетіп, неғығаннан кейін ол кісіге Совет одағының батыры деген атақ берген. Сол кісі үлкен сөз сөйлеп, халықтың бәрі қуаттап, қол шапалақтап, өте үлкен құрмет көрсетті ол кісіге. Және де ғарыштан келгеннен кейін ол кісіге қазақ халқының қаһарманы деген медалін белгі берді. Атақ берілді. Атақ берілді. Жұрттың бәрі құрметті батыры. Ал енді төрт облыстан барған ішкі саясаттар, облыс әкімдерінің орынбасарлары сөйледі, Қарағандының әкімі сөйледі, Қарқаралының әкімі сөйледі, жақсы-жақсы әңгімелер айтты. Одан кейін концерттер болды. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, мысалы 170 үй тігілген. Енді ұзындығы 1 километрден кем емес, екі жаққа тігілген. Халық деген қиға кімді көп, барлық жағда істелген, барлық жерде жақсы сөздер айтып, тәрбиелі сөздер айтып, қазақ халқының, қазақ елінің достығын, ұлт арасындағы достықты көп айтылды сөйірді. Бұл
адамдарға біз рахметімізді айтамыз. Шы жерде концерт болып үлкен, қала концерттер болды. Концерттен кейін жаңағы ақындар осы 6 ақынды ма, 8 ақынды ма көрсетті, осылар қатысады деп, олар өздерінің бір-бір шумақ өлеңдерін айтып Қазыбек туралы халыққа көңілін бір көтеріп серпілтіп тастады халық. Шашуларын шашты. Шашу шашты ол кісілердің үстіне. Апалар, әжелер, жұрттың бәрі көңілденіп, шаттанып, бір жеңілдеп отыр. Жеңілдеп қалдық. Енді сол жерде біздерге айтты, біз енді бәйгеге қатысамадық, бара алмадық. Жол алыс, уақыт тарлау болып, аламан бәйге болады деді. Аттарын көрдік, келген көк нелерді көрдік, шабандоздарды. Сол жерде жаңа апта керуен дегенді ұйымдастырған екен. Апта керуен қанша жастар, үлкендері де бар, сол жерден аттанып кетті. Сол аптакеруінге бәріміз ақжол тіледік. Ол аптакеруін сол Қарқаралыдан шығып, Жезқазғанға Ұлытауға барады екен. Ұлытауға барып, Сыр өңіріне барады екен одан кейін, Қызылорда облысы. Сол Қызылорда облысынан келіп, Түркістанға келеді екен олардың несі. Бәріміз құрметпен ол кісілерді қарсы алып, өзіміздің қызметімізді істейміз ол кісілерге. Ол кісілер одан шыққаннан кейін Шымкенттен шығып мынау Төле бидің жатқан жері Ташкенге барады. Ташкеннен шығып Самарқанда Әйтеке бидің басына барады екен. Науай деген жерге барады. Науай деген жерде бұрын қазақтар көп тұрған жер. Мен Өзбекстанда оқыдым, сонда бітірдім институтты. Одан кейін Өзбекстанда 4 жылда істедім. Сол Бұқар облысында, нефті газ саласында. Науай бұрын Кермене дейтін, Кенемек дейтін. Орада алтын зауыт бар. Мұрынтау дейтін, оны қазір Зарапшан дейді. Сол жерлерге апта керуен барып қайтады. Ол айналып-айналып, одан кейін Қарқараның өзіне барып, егінді бұлаққа барып бітіреді. Бұндай іс-шаралар, өте үлкен іс-шаралар біздің халқымызға, тәрбие ісіне, жастарға деген өте маңызды зор нәрсе. Мына президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың кейінгі шыққан рухани жаңғыру дегенге кіретін, адамдарды тәрбиеге бөлейтін, сана сезімін арттыратын үлкен іс-шара деп білемін. Сол бабамыздың 350 жылдығы енді келешекте жақын арада әлде жалғасын табады деп айта аламыз. Себебі соның жалғасы дейтін себебіміз Түркістанда жаңа Емелгияев айтты, Гүлшарада айтты, біраз жерлер кісілер айтты. Түркістанда мысалы Жамбылда тағы басқа жерлерде ескерткіш қойса болады ғой деді. Сол ескерткіш Алла бұйырса Түркістанда осы күздің ортасында боп қалады деген үміттенеміз. Түркістанда қойса дейтін себебіміз ол кісі Түркістанда жатыр, мүрдесі. Түркістан айналасында туған екен. Сол себептен мына облыс әкімі Жансейітов мырза жер бөліп біздің Түркістанды сол кісінің ескерткішімен көркейтуге атсалысады деп үміттенеміз. Рахметімізді айтамыз ертеректе. Ол кісілер қазірдің өзінде сол жағын ойластырып жатқан құсайды. Осы Түркістанның көрнекті жерінде сол бабамыздың қазақ халқына үлкен қызмет істеген азамат бабамыздың сол өзінің шешені, мысалы айтсақ Рим империясында Цицерон деген шешен болған. Цицерон, иә. Сол біз қазақтың Цицероны. Қандай шешен адам? Қалмақпен қазақты татуластырған, бітімге келтірген. Ал енді совет уақытында Вишинский деген сыртқы істер министрінің үлкен шешен кісісі болған. Сол Вишинский біздің мысалы. Ал енді ол кісі әрі ақын, әрі шешен, әрі батыр кісі болған. Ұрпақтарымыз сол кісіге ұқсап, ел сүйгіш болып, патриот болып, көбілті Қазақстанда достық, бір-бірімен құрмет көрсету, бауырластық жағын әр уақытта жалғастырамыз деп ойлаймын. Қайраткер қоғамның данагөй қария жан-жақты жетілген адам ғой өте. Керемет адам былайша айтқанда. Бойында бір міні жоқ, тілге келгенде таза, тілі әрбір сөйлеген сөз бүгінге дейін халыққа үлгі болады. Көптеген сөздер. Ол кісінің айтуы алтын, яң
Отан қымбат, құрмет етер атан қымбат, аялайтын анан қымбат, мейірманды апан қымбат, асқартауың әкен қымбат деген, туған жерің, елің қымбат, кіндік кескен жерің қымбат, ұятпенен ар қымбат дейді. Қандай дана сөздер, қандай терең сөздер. Оғысы тек қана шешен болып қана қойған жоқ, ақын болды, батыр болды. Қазақтың жіберген делегациясы қалмақтың алдында жақсылап сөзін жеткізе алмағанда 14 жасар Қазыбек бала қанның алдына барып, сіз темір болсаңыз, біз көмір болып ерткелі кегеміз деген сөзді, тұратын жеріңді айт болмаса деген сөзді, содан бастап қалмақтың қаны, сенің дауысың қазыдың дауысында беп, қанқылдап, саңқылдап тұрған қасыма келіп отыр деген ғой. Сонда ол кісі, бізде жоқ, рахмет, бізде орнына, жасына қарап құрмет қылып отырады. Ал сөйлесе, жасына қарамайды. Сол себебі мен сөйледім, орнына барып отырам деген екен. Сондай батылдық. Үлкен қанның алдында сондай батыл сөйлегені, бұл батылдық деп білеміз. Терең сөйлегенде қан өмірі ешкімді оңайлықпен тыңламайтын адам барлығына мақұл деп, Қазақпенен қалмақтың арасында бітім болып, тұтқынға түскен мал жанды бәрін қайтарған екен. Бұл кісі қылышсыз, соғысыз, шоқпар сойысыз, найзасыз сөзбенен тілі найза болды, тілі жұмсақ болды. Сол тілдің арқасында, шешендік арқасында дипломатия дейміз ғой, екі елді татуластырды. Бейбітшілік орнатты. Тілі, тереңнен сөйлеген тіл адамды ерітеді дейді. Ащы тіл адамды шаршытады дейді, ашуландырады дейді. Мінекей соғысының шешендігінің арқасында қанша азаматтар сол кезде соғыстан тұтқыннан босап еліне келіп жадырап жайнаған ғой. Бүгісінің тірліктері, бүгісінің атқарған жұмыстары бәрін былай қарасаң, қазақтан шыққан бірінші дипломат елші деуімізге болады. Қазақ халқынан шыққан. Ол кезде бұл кісі бір емес, төрт қанмен бірге істесті. Бәріне кеңесші болды. Өте құрметтеген елде, халқыда. Ал енді ол жерден шығып біз Қарқаралыда қасиетті Құнанбай қажының мешітіне бардық. Өзі салған дейді ғой. Өзі салдырып, себебі ағаштан салған. Ол кезде Қарқаралыда қазақтар көбісі орысшаға сол кезде бет бұра бастаған екен. Сол біздің дінімізді ұмытпасын, біздің пайғамбарымызды ұмытпасын, ислам дінінің жолымен жүрсін, мұсылман болайық деп халыққа әңгіме айтып мешіт салғызған екен. Сөйтіп молда жалдап сол жерде балаларды оқытып, үлкен кісілерді де оқытып, имандылыққа, ізгілікке тәрбие жұмыстарына соғысы өте көп қызмет істеген екен. Оғысының әйелінен ұлы Абайымыз туған, ақын Абайымыз туған, кемеңгер Хакім Абай туған. Енді сол Құнанбай қажының мешітіне барып, дәрет алып, екі баз намаз оқыдық, Құран оқыдық, сөйірді біраз болып, соның сырақшының әңгімелерін тыңдап, бізбен бірге мынау Қызылорда облысынан шыққан Алмас деген ақын болды. Бірге болып Қарағандыға дейін келдік. Ол Алмас Астанада тұрады екен. Ол кісіні жаңағы ақындар айтысына жүри бол деп шақырыпты. Ол кісі де жақсы әңгімелер айтты. Одан шығып Мәдиге бардық. Мәшерде мынадай әңгіме бар ғой. Басыңнан айналайын Қарқаралы, сенен бұлт менен қайғы тарқамады. Осы бір ауыз сөздің өзінен біз Мәдидің басындағы жағдайларды түсінуге болады. Ал енді соның қасындағы жағдайларда қазіргі дейін еліміз ұмытпай отыр, осыны да құрметтеп, артына із қалдыру мақсатында ескерткіштер орнатты болса да. Осы ары қарай сіз айта беріңіз енді ескерткіштер. Мәдиді абақтының қасында бір көре алмайтындар атып кеткен екен. Сол жерге ескерткіш орнатты. Сол ескерткішке барып
тағзым еттік. Терең ақын, терең әнші Мәдиге құрмет көріп, көрсетіп өрді де Құран оқылық. Айтқан ғой Мәди, жаңағы өзіңіз айтқандай, атыңнан айналайын қарқаралы, сенен бұлт менің қайғы тарқамады деп. Сол біздер барып, о жерде қайғының тарқағанын, аспандағы бұлттардың ашық болғанын, күнде сол күні жадырап тұрды ашық болып, соның бәрі тарқағандық белгісі. Мынау елбасымыз Назарбаевтың арқасында біздің қазақ халқы уайым шерден тарқап қалмақ ба, басқа ма жаулардан құтылып, шекарамызды бекітіп, ұлан ғасыр, ұлан дала, ұлы дала елі боп жайнап жатырмыз, өсіп жатырмыз, экономикамыз да өсіп, сыртқы елдер бізді танып, қазақ елі деп құрмет көрсетіп жатыр. Әр уақытта, әрдайым іс шараларды соғысып басқарып, сырттан инвестиция тартып, елімізді көркейтіп жатыр. Әңгімені ары қарай жалғастыру үшін мынау қазір көпшілік көріп отыр, көпшілікке не айтасыз? Біз көрген білгендерімізді жиындарда, медреседе, мешітте жұма намаз болады, басқа намаз болады, сонда кездескен жерімізде, кездескен кездерде айтып тұрамыз, жастарға айтамыз, үлкен кісілерге айтамыз, тәрбие жұмыстары деп сол кісілерді құрметтеу, өткенді құрметтемей келешек жоқ дейді. Сол өткенді құрметтеп, келешекке алға басайық деп әрине айтуымыз керек, айтамыз да. Ал енді қазір ескерткіш орнатамыз деп жатырмыз. Құрметті түркістандықтар, осы Түркістанда ескерткіш ашу үшін Қазбек қоры ашылды Шымкентте. Оны Қойшыбай деген жігіт басқарып, көп іс атқарып жатыр. Түркістанда сол ескерткішті орнату үшін қанша сәулетшілер, мүсіншілер, шеберхана бастықтары Шымкентте қызмет істеп жатыр. Енді сол ескерткіштің 90%-ына жақындап қалды. Оның тұғырын істеу керек, оны қазу керек, қанша жан жағын көркейту керек, малы архитектура дейді, сондай нәрселер істеу керек. Көп іс шаралар бар. Соған құрметті түркістандықтар, мүмкіндіктерің болса қаржылай көмек беріңіздер. Қорға көмек беріңіздер. Қорға көмек беріңіздер. Мынау газетеде шықты қордың несі. Мен де алып келдім. Ол қорға мүмкіндіктеріңіз болса ешкімді қинамаймыз. Түркістаннан азаматтар салып жатыр. Енді сіздер де атсалысыңыздар. Іске сәт дейміз. Өтеке, біраз әңгіме айттыңыз, осы әңгімеңізге рахмет. Болатқан жағдайды айттыңыз. Енді ары қарай және жалғасы болады. Сонымен біз бүгін сәрсенбі сәтінде хабарын аяқтаймыз. Иншалла.